Саламатсыз ба? Менің есімім Сауенов Мақсат Талғатұлы. Осы Атырау қаласының тұрғынымын. Мұнай саласында жұмыс жасаймын. Қазір жанұям бар, балдарымыз бар. Қазіргі таңда мынау зейнетақы қорын пайдалану арқылы, мына Отбасы банк арқылы, осы Отбасы банкіне 2011 жылдан бері салымшымын. Бұрын соңды да бұдан үй алған адаммын. Бұрын екінші рет жағдай туындап отыр. Қазір мына Модерн Сити компаниясынан үш бөлмелі пәтер алып жатырмын. Пәтеріміз қазір мына Нұрсая ықшам ауданында орналасқан. Жақсы, қазіргі заманға сай, жақсы немен, сапалы түрде салынған. Лифті бар, жақсы, в общем, кең, 103 квадрат, үлкен бөлмелі, үш бөлмелі пәтер. Несие қазір қалған банкіден Отбасы банкі әлдеқайда тиімді, пайыздары өте азғантай. Отбасы банкке айтарым, енді осыдан алға қарай халыққа жақсы жағдай жасап, осылай үй алуына жақсы мүмкіншілік жасап отырсыздар. Істеріңіз оңға өрлей берсін. Ал осы Атырау халыққа айтарым, Қазақстанның халқына осындай осы Отбасы банк арқылы жеңіл несиемен жақсы үй алуға тілекшімін.